Шикзат бағасы төмендеуінің әлем экономикасына әсері мен Қытай қор нарығының құлдырауы жағдайында 15 жылдық шекті минимумына жеткен дамушы елдер валютасы өткен аптадағы Азия саудасында тұрақтылығын байқатты деп жазады Financial Times. Бразилия, Ресей және Колумбия мұнай, мыс, темір сынды шикзат бағасы төмендеуі салдарынан активтерін жаппай сатуға мәжбүр болды. Бренд маркалы мұнай бағасы ақпаннан бергі ең төменгі көрсеткішке жетті. АКШ федералды қоры бүгінде нөлдік деңгейдегі ставканы көтеру туралы шешім қабылдаса, бұл құбылмалылық артады деп күтілуде. Ставка көтерілуі дамушы нарықты бір серпілтеді деп қауіптенеді автор. Өткен сәрсенбіде азиялық сауда жабыларда Таиланд баты АКШ долларына шаққанда 0,131%-ға төмендесе, оңтүстік кореялық вон 0,153%-ға қымбаттады. Малайзиялық рингит пен индонезиялық рупий құнын сақтап қалды. Валюта нарығы инвесторлар көңіл күйінің жаршысындай. Сәйкесінше олардың құнын жоғалтуы қор және қарыз нарығында жаппай сатылым басталу ықтималдығын молайта түседі деп аяқтайды автор мақаласын. Zero Hedge Грекиядағы жаңа айырбас экономика туралы жазады. Бірнеше ай бұрын қатаң үнемдеу саясатына қарсы бағдарламасымен Алексис Ципрас, Янис Варуфакис пен Сириза партиясы билікке келгенде көптеген сарапшылар Эллада елі айырбас экономикаға оралады деген болжам айтқан еді. Нәтижесінде Афина мен кредиторлар арасындағы эмоционалды келіссөздер барысында елдегі экономика одан бетер әлсіреді. Мамырдағы жағдай бойынша 60 грек кәсіпорны жабылды. Күніне жұмыссыздар қатары жаңа 613 адаммен толығып келді. Бұл дағдарыстың үдегеннің белгісі. Референдум өтісімен капитал ағынын бақылау енгізілді. Бұл жағдайдың ушыққандығын көрсетті. Грекияны алда импорт тауарлары жетіспеушілігі күтті делінген мақалада. Енді міне Грекия жедел түрде айырбас саудаға оралуда. Көптеген фермерлер экономика сабағын еске алып, қолма-қол ақша дағдарысынан жапа шекпеу үшін ресми емес айырбас сауда жасауға көшуге мәжбүр. Сәйкесінше ауыл шаруашылығы саласында жұмыс жасайтындар лақы орнына шаруашылық шығаратын өнімге байланысты тауармен алудан өзге малы жоқ. Ал фермерлер болса құрылғылар мен көліктерін жалға беріп сатып алғаннан көрі айырбас саудаға шығаруды жөн көруде. Alibaba Group бұлтты технология саласына 1 миллиард доллар қаржы құймақ деп Рейтер хабарлайды. Бұл ақша бұлтты технологиямен айналысатын Али Юн деп аталатын өз бөлімшесіне инвестицияланады. Әлемдік бұлттық технология нарығы 20 миллиард долларға бағаланады. Alibaba бұдан тыс қалуды жөн көрмеді. Компания бөлетін қаржы Али Юннің Сингапурде, Жапонияда, Еуропа мен таяу шығыстағы орталықтарын ашуға жұмсалмақ. Аталған аймақтарда Али Юн телекоммуникация операторларымен және жергілікті корпоративті тапсырушылармен тығыз байланыс орнатпақ. Соңғы 6 жыл бойы компания қызметі тек Қытай нарығына ғана бағытталған болатын. Енді міне ол өзінің технологиялық кемеліне жетті. Бұл бұлтты технология саласының көшбасшылары Amazon, Microsoft және IBM-ге бәсекелес болуға мүмкіндік береді, дейді Али Юн президенті Саймон Ху. Компания технологиялық жабдықталуы, клиенттер саны мен әлемдік экономикадағы үлесі жөнінен Amazon-ды алдағы 4 жылда қуып жетуді жоспарлаған. Amazon, Microsoft және өзгелер АКШ пен Еуропада бұлтты технологияны дамытып, бизнес жүргізудің негізін қалады. Бұл бізге артық шығынсыз әрі тез ойлағанымызды іске асыруға мүмкіндік береді, дейді Саймон Ху. Қытайлық сауда платформасы өз акцияларын АКШ қор нарығында орналастыру нәтижесінде 25 миллиард доллар тапты. Осылайша биржалық капитализациясы бойынша Уолмартты қуып жетті. Америкалық хирургтер 8 жасар балаға қолының білезіктен бастап саусаққа дейінгі бөлігін алмастырды. Зайон Харви осы тектес ота жасалған ең жас америкалық пациент. Бағдарлама жетекшісі алғаш рет Зайонмен кездескенде баладан қолың саған не үшін керек деп сұраған. 8 жасар бала белтемірге тартылу үшін деп жауап берген. Зайонның екі бірдей қолы мен аяғының басы қан ауруының асқынуы салдарынан ампутацияланған. 11 сағатқа созылған отаны 40 дәрігер жасады. Пресс-конференцияда ылған тілшілерге Зайон саусақтарын қимылдатып үйренгенін көрсетті. Бұл керемет мүмкін болмаған жағдайда да мені отбасым қолдайтын еді деген бала алғашында саусақтарды сезіну түсініксіздей болып көрінгенімен қазір үйрендім, өзіме ұнайды, дейді.